Егер Кенесары ханның басы елге оралса ше? Тарихтың жабық парақтары ашылып, ғасырлар бойы үзілген байланыс қайта орнатылса. Ханның коды жүйеге енген сәтте ұйықтап жатқан ұлттық рух пен бабалар энергиясы оянады. Біздің батырлар мұражай жәдігері емес, олар елді қорғайтын қуатты қаруға айналса ше? Құлазыған дала гүлзарға, ал шөлдер болашақтың технологиялық оазисіне айналса. Біздің ел әлем таңғалатын ең қуатты, ең бай мемлекетке айналса ше? Бұл қиял емес, бұл біздің код. Тарих түгенделді, жүйе қосылды. Сен оған сенесің бе? Қазақ Кронос.